Барлығыңызға да сәлем, сіздермен бірге Эйш, және бүгін біз CSGO деген арнамыздағы жаңа ойынды ойнайтын боламыз. CSGO-ды барлығыңыз да ойнадыңыздар, білем, бірақ енді айтып кетейін, CSGO дейтін шутер ойын өте танымал, көбі дейтін 1.6 ойнады, 1.6-ны, ал қазір біз Go деген версияны ойнап жатырмық. Go деген версияны көрген боларсыздар, басқа да танымал арналардан Ali KZ деген Нұрлан Каламов та түсірді құттай бір екі сериясын дегенім ғой. Тағы да басқа да танымал ютуберлер осыған видео түсірді. Ал енді менде де түсірейін деп жатырмын, бірақ мен дейтін мынаның видеоларын көп түсіретін боламын, себебі мына ой маған өте қатты ұнайды. Сізге де мына видеолар ұнаса, арнаға тіркеліңдер, лайктарыңызды басыңыздар. Менің арнам сізді күтуде, сіздердің подпискаларыңды. Ал енді біз бастайық. Запретная зона дейтін бірдеңе шыққан. Мен дейтін одан бұрын да құттай ойнағанмын. Сол үшін құттай білем CSGO-ды, бірақ қазір запретная зона дейтін бірдеңені көрейін деп жатырық. Міне Black Site, менде Prime аккаунт деген бар. Одан бұрын мына ойын сатып алған адамдарға арналған. Ал енді біз көретін боламыз. Міне принять дейді. Давайте. Міне басайық. Кешіріңіздер, мен кейбір жерлерде кідіреп қалып тұрам видеоны кесіп, себебі мен қазір құттай ауырып жатырмын, айтқанымдай кейбір видеоларымда өте қатты ауырып жатырмын. Ал енді ойын басталды. Біз парашютпен түстік, бір түрлі екен. Бірінші рет көріп тұрмын осындайды. Мында, оп. Ну не, өтамыз, ә? А, білмеймін, көрейін, ал паб болып кетті ма мынау, не? Ой, мен қорқып аттым барлығынан бар ғой, кәдімгі шын айтайын. Қасыма атам атып шығып, басыма бір оқ жабыстырып тастаса, өліп қаламын ғой мен. Ой, мен дұрыс ата алмай аттым, себебі мен өте көп ойын ойнаған жоқпын мұндай. Окей. Ай, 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 блин. Ай, ай, өліп қалдым мен, достар. Ең бірінші рет ойнап сразу өліп қалдым ғой. Не болып кетті? А, мынау тек қана разминка ма? Мен дейтін уже ойын басталып кетті деп ойласам. Давайте мен дейтін заправка ма? Давайте пристаньға барайық та. Пристаньға барайық, себебі ол жақта ешкім жоқ сияқты. Сол жақтан бастап қазір барлығын өлтіреміз. Біз дейтін бірінші орын аламыз деп ойлаймын. Мынау PUBG па или CSGO ма? Түсінбей жатырмын вообще. Ал енді ойын басталды да. Мен осы Fortnite ойнағым келіп жүр. Сол Fortnite ойнасам не болады екен деп ойлап жатырмын. Мынау не тағы да бір түрлі бір заттар шықты. 12 враг дейді. О. Тип маған бірдеңе береді ма қазір? Ой, ей, қайда, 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 қайда болып батсың мен? А, не мынау? Ой, ну не болды мынау мына? Ашамын ба есікті? Не мынау, қалай кіремін мен? Мына турельді өлтіру керекпін ба? Менде дым жоқ қой ол турельді өлтіретін. Пока мынау не? Сындырам ба? А, мынаны тек қана инструментпен ашуға болады дейді. Ашылмайды. Мен қайдан табамын ондай пистолеттерді, түсінбедім. Мұндай заттарды біз аша алмаймыз. Значит, бізге қазір пока бір қару тауып алу керек. Ақша дейді. Ақша, ақша не істеймін? Бірде сатып аламын ба? Ой. Қой көтек, не мынау? О, глок пистолет тауып алдым. О, парашют дейді. Ал енді бірінші пистолетімізді таптық. Авиаудар дейтін не тағы да? Ой, біз дейтін мына зонадан шығу керек сияқтымыз ғой да? А, қаштық, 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 қаштық. А, жоқ мынау. Бірдеңе береді ма? Оп. Глок. Мынау дейтін более точный оружие сияқты. Ал біз шықтық жылдам, жылдам. Достар, ой, ой, ой. Мынау шығу керек сияқты ғой да? Оп. Қайда бару керек мен түсінбедім. Шығу керек ма мына? Ол жерде ақша жатыр екен. Ақша. Мен пока ойынды түсінбей жатырмын. Сіздермен бірге оның барлығын қарап жатырғандаймыз. Татыңыздар. О, бірдеңелер түсіріп жатыр мыналар. О, сындырамыз ба былай? О, граната. Бұл жерде еще и зат алдық. А сонда типа түсінбедім мен. Мына ойын қызық екен, түсінбей жатырмын мен мына ойынды. Бізге дрондармен бірдеңе түсіріп жатыр ма? Өте қызық, біртүрлі ойын екен де. Қазір сіздермен бірге барлығын изучать етеміз. Менде ақша болса, бірдеңе болса, скоро PUBG жазып алсам не болады деп ойлап жүр едім. PUBG та керек жоқ болды ғой. Бір жерде біреулер жүр ғой. О, жылдам-жылдам артынан. Ой, мен дейтін оқсыз қалдым ғой, достар. Мен не істеймін енді? Менде бұнда пистолет жатқан жоқ па? Пистолет көрген сияқты едім ғой, менде пистолет болды ғой. Екінші пистолет қайда? Оны қалай, типа, оғын алам ба? Істейміз, е? Онда қалай оғын алам? Оғын ала алмаймын ба мен, типа? Түсінбедім мен, достар. Мен глок алып алайықшы. Глокта оғы жоқ. Ой, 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 артымнан біреулер келатыр. А, кеттік. Достар, қаштық, қаштық, қаштық. Ода дробовик бар. Ой, ой, достар, мен сразу өлтіріп тастапты мені қазір. Енді не істеймін енді? Ой, 7-ші орын. Ол мен заттарым барлығын ұрлап кетті. Еще банағы рюкзакты да алып кететін сияқты. Кәдімгі екеуі қырылып жатыр. Көрейік не болады екен. Мен дейтін әлі мына ойында ештеңе білмеймін. Сол үшін мен дейтін дымды да біле алмаймын пока. Одан бұрын білу керек еді барлығын. Ал енді о, бітіп қалыпты ғой. Мен 7-ші орын алдым, бітті. Маған опыт берді. Давай тағы да ойнайық. Ал сіздер пока күте тұрыңдар. Ал достар, қайттан қабылдап жатыр. Қазір ойнайтын боламыз. Пока что сіздерге айтайын, мына ойынды мен дейтін көп түсіргенімді қаласаңдар, айтқанымдай лайкты басасыңдар, каналға тіркелесіздер, комментке жазып кетесіздер. Плюс па? Плюс басасыздар, если сіздер менің мына ойынды ойнағанымды қаласаңдар, минус басасыңдар, қаламасаңдар. Ой, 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 не мынау? А, мынау ожидание игроков екен ғой. Мен уже қорқып жатырмын адамдардан. Мына жерде адамдардан қашу керек. Ой, ой, мынау жарып жібереді ғой да. Бух, жарып жібереді. Жестко, жестко. Мықты, мықты. Давайте ойнайық енді. Пока что. Бар кезде атып тастасақ біреуді. Хоп. Оп. Бір оқ өлтіріп тастады ананы. Біреудің планшетін алып кетуге ма не? Ой, давайте біреудің глогын алып алайық. Біреудің заты біздікінен гөрі жақсы ғой. Ой, ой, артымнан біреу. Артымнан біреу. Мана көргеніңіздей атып тастасам, мынаны бірдеңе берсе де. Маған бәрі, по идее. Мен қазір басқа ойыншыларды күтсем, сосын тағы да ойнасам, барлығы күшті болады. Ей, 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 не болып қалды? Не болып қалды? Мен өлтіріп аттым ғой ананы. Анаған дым болған жоқ қой. Не екен? Ух. Қазір мына жерде не мынау? У. Қалай ауысуға болады мына жерде? А, мында Б меню покупок екен ғой. Мен дейтін бана қалай қаруды алуды білмей қалып қойдым ғой. Қазір былай алсақ, бана білгенде ғой соның барлығын. Сонда барлығы мықты болатын еді, так қиын болып қалды екен. Мен өзімнің қателігім үшін барлығынан айырылып қалдым десем болады. Ал енді давайте ойынды бастайық. Мен кейбір жерлерде кідіріп қалып тұрмын, себебі көріп тұрғаныңыздай ауырып отырмын. Ал енді альфаға барайық біз. Альфаға барғасын кездесеміз. Пикник, радио, сосын верф деген жердегі адамдармен кездесетін боламыз. Бірақ енді қазір рескі-рескі автомат барлығын алып алғаннан кейін не, қайда, қайда, қайда батсың? Мен үйге барғым келіп тұр саз. Үйге емес, мына жерге барайық та. Естеміз. О, ақша алып алайық. Ақшадан бұрын енді бізге қолмен жүре тұруға болады. Мына жерде турель кездеспесе, жылдам-жылдам автомат барлығын сатып аламыз. Бізге балға берді. Енді балға бар 650. О, нож жақсы ма, молоток па? Но жақсы меніңше. Кешіріңіздер. О, не мынау? Ненің боезапас? А, ну типа қарудың заты ма? Енді пышақтар көп екен да. Ой, жылдам-жылдам алып алайық, риск-риск. Жылдам-жылдам автоматтар алып алайық. Меніңше басқа бірдеңе алу керек сияқты, бірақ пока что оның барлығы бізге ала алмаймыз біздер, короче. О, глок алып алдық. Енді глок бар бізде. Глок бар кезде енді қаруымыздың оғын толтырып алайық. Жылдам-жылдам қазір. Пока ешкім жоқ кезде барып-барып толтырып алайық. Қорқып атым бар, шын айтайын, бар, мына ойыннан қорқып атым. Қазір біреу келіп атып тастаса мені. Барлық. Ой, кім біртүрлі звуктар жүріп жатыр, бызылдаған. Не мынау? О, күшті. 16 оқ бар бізде енді. Не мынау? Коктейль Молотова бар енді. Және бізде коктейль Молотова. Енді барып жылдам-жылдам. О, мына жерде бір зат бар екен. Сумканың ішінде не жатыр екен? О, ақша, дофига ақша. Толған ақша. О, енді біз баймыз да, 1800 доллар дейді. 1800 доллар дейтін баршама ақша ғой. Енді біз баймыз деуге болады. Бірақ енді ол ақшаның барлығын қаруға жоятын боламыз. Ал енді, ой, жылдам-жылдам. Тынышымен жетіп алсақ қазір. О, бізде енді көріп тұрғаныңыздай дробовик бар енді. Қорықпаймыз, жақындаса бізге біреу атып соғады сразу. Пока пистолетпен жүре тұрайық. О, не мынау, не мынау, не мынау? О, топор дейді. Топор жақсы сияқты меніңше. Давай жылдам-жылдам барайық та. 1900-ға автомат алуға болады ма? Автомат алуға болса, мен сразу же дробовигімді ауыстырып тастаймын. Ал көрейік қазір. Б-ны басайық та. О, автомат алуға болады, бірақ мен дейтін Галил алғым келіп тұр. Қазір пока пистолетпен жүре тұрайық. Тынышымен, тынышымен дегендей. Біз дейтін пока ешкімге жоламаймыз. Бізге жоламаса тек қана. Ей, ей, ей. Тыш. Не болып жатыр мына жерде? Ой, масқара. Біз дейтін зонадан шығып кеттік қой уже. Не болып жатыр мынаған? А, біз жауып отыр. Жылдам-жылдам барып алады. Не? Е, ну. Ну, зат емес пе? А, жоқ. Әттеген ай, ә? Бізге сразу зат алу керек сияқты все-таки автомат. Е, қайда? Автомат қайда? Ей, мен автоматым қайда деймін, ей. Ой, қатекен. Ал енді давайте. Автоматын неге берген жоқ маған, соны түсінбедім. А, бізге осылай әкеліп береді ма? Мә, мен сонда көп затымды кетіріп алып тұрмын ғой да. Мә, одан бұрын білгенде ғой барлығын. Глок болды, меч-шприц дейді. Меч-шприц типа андай адам ауруланған кезде ме? Адамға бірдеңе тиген кезде беретін зат. О, ей, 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 көмектес. Қай жақтасың, не, қа? А, артымнан атып тастады, ай. Барлық кетіп қалды, барлығым, а, 8-ші орын. Енді мына орын даже жаман болып кеттім мен. Алдында бана дым түсінбей 7-ші орын алып едім, қазір 8-ші орын алып тұрмын барлығын түсініп жүрген кезде. Адам өлтіру керек сияқты бізге, адам өлтіру керек сияқты шынымен де. Мына артыма атып тастаған, артыма атады. Эх, просто біз ойында, мына ойында әлі үйренбегенбіз, сол үшін ғой. Енді қазір барлығын үйреніп аламыз да айырамыз. Пока что тағы да бір раунд ойнайын сіздер үшін. Сосын болды. Келесі бөлімде көрсететін боламыз. Ал қазір енді қайттан бастайық. Мына ойын по идее маған ұнап қалды өте қатты. Папка ойнап отырған сияқтымын. Мен бір рет папка ойнап едім. Содан бері маған қызық болып қалды, бірақ все-таки ақшасы көбірек болып қалды. Маған ақша жағынан құттай қысылыс болған үшін ала алған жоқпын папкты. Мен студентпін ғой, маған дейтін нормально ақшасыз жүру. Ал енді қайттан ойнайық. Оу, айтпақшы біз дейтін адамдарды күтеміз ғой. Ой, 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 не мынау? Естесіндер есік. Ай, атып тастады артымызға. Бізге бәрібір атакта. Привет. Қалай жағдай? Ақысың ба? Опа, дейсің де. Құтты резко ойнау керек сияқты. Мен дейтін чё-то қорқып-қорқып барлығынан қоян сияқты ұтылып жүрмін. Давайте енді дерзко ойнайтын боламын. На этот раз автомат аламын да резко шабамын. Ей, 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 сен қайда, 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 қайда? Қайдан? Сен атам қазір. Кімсің сен? Вот, өліп қалды сразу же менің қолымнан, а? Ой, екеуін өлтіріп тастадым уже, а? Осылай ойнасам ғой. Хоп. Оу, йоу. Кәй енді айырамыз. Матч дейтін 1 секундтан кейін басталады, матч басталды. Мен маяққа барғым келіп тұрған жоқ, мен отельға барғым келіп тұр. Отельға бастық, жылдам-жылдам отельға барайық та, отельдан уже айырайық. Мен қасымда бірақ мені қысып тастаған стройплощадка, водонапорная башня деген екі адам. Екеуі де қысып тастады мені. Қиын болады бізге, бірақ енді ойнап қараймыз. Ух, қиын болады да. Мына жағына резко-резко. Оп, оп, оп. Қайда бару керек екен? Ей, қайтып батсың, ей, қайда қуып батсың мен? Жерге түсірме. Ана жерде аспаннан түсірсе, мен уже қалқып қоямын ғой. Не мынау? Жылдам-жылдам ақша бірдеңелерді тауып алайық та. Хоп, дейсің де, жылдам-жылдам алып алайық. Е, ашып тастаймыз есікті. Жылдам-жылдам алып алайық. Қару бар ма? Ей, қару бар ма деймін. Қару болса бер маған, йо. Ақша. 50-50 теңгеден берді маған. Құттай-құттайын. Тиын темен қылдырып 800 доллардан шығарды. О, мында бірдеңе бар ма? Жоқ екен мында іште. Ой, не деген магазин, дым жоқ, а? Мынарды ашуға болмайды ма? А, а, давайте кірші онда барлық жерлерге. Е, жанымнан біреу атып шықпасын. Авиаудар дейтін сонда қай? Не онда? Түсінбедім ал. Авиаудар типа ана қызыл зонадан шығып кетсем бе? Солай сияқты ғой. О, бізге броня берді. Если біреу маған тиісіп жатса, сразу зет сатуға болады. Оружие сатуға болады. А так, пока что... Ой, біреу жатыр уже. Біреу жүр ғой. У, тұра тұрыңыздар. Немісінде, о, бізге. Ема, жар жүрді сразу жан жақта. Жоқ, мен қорыққанда емес, мен ана жерде просто қарусыз қалып қойдым да. Өзім тұрған қарусыз қалып қойдым ғой. Чё-то голый болып. Ей, ей, бер маған қаруымды. Ей! Ей, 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 алло. Қазақ, мен мындамын. Давай, лақтыр маған оружие. О, пистолеттер енді. Е, тек қана неше? 20 оқ қой менде тек қана, ей. Мен онымен не істеймін еще? Дуал беретпен, дуал береттер ондай мықты атпайды да. Мен мына жерде бір адам жүр бар ғой. Менің миым шіртіп. О, привет. О, мына жақта жүр біреу. Атып тастасам соны. Ақшасын алып алсам. Сол пәленің. Сол кезде уже, а? Өтіп кетті ме мына жерде біреу? Сен планшетін не істеймін? Ақ, сен планшетін тип басқа бірдеңе бермейді ма маған? Таш, менің планшетімде дұрыс автомат жоқ. Типа өзгермейді ме екен? О, броня алып аламын. Бүйтіп бассын. Е, автоматтар өзгереді екен. Біреудің планшетінен, например, планшетінде УЗИ бар. УЗИ бар. Жақсы ғой УЗИ дейтін. Резко-резко қарап тастайық бір жағын. Автоматпен кездессе біреу маған кел, атып тастаймын. Смело атам, смело атам. Сіздер солай смело лайк қойыңдар. Ал енді давайте шабайық. Кім бар? Ей! Ема, сразу өліп қалдым. Тек қана 32 хп кетіріп оған. Ема, маған не болып батыр, достар? Ема, мынау кәмірен. Қызық болды ғой. Ема, тек қана 10 орын алдым. А, онда мындай автомат болды ма? Мен дейтін, ема, мынаған қарсы шыға алмайтын едім по-любому. Ол типа мені көрді де, сразу дырылдатып атып бастады маған. Өліп қалатын по-любому. Ах, просто мен дейтін мына ойынды ойнап әлі үйренген жоқпын, достар. Кешірім сұраймын сол үшін. Енді ал енді пока сіздер осыны қарай тұрыңдар. Мен дейтін келесіде жақсы ойнауға тырысамын. Сіздерге мына ойын ұнаса, лайктарыңызды басыңыздар, арнаға тіркеліңіздер. Келесіде өте жақсы ойнайтын боламыз. Бірінші орынға жетеміз келесіде. Келесіде мына тұрған бірінші орын біздікі болады. Ал дейтін мына 16 орын, 15, 14 дегендерді уже ұмытатын боламыз. Айтқанымдай, лайк басыңыздар, арнаға тіркеліңіздер, колокольчик сізді күтуде. Сіздермен бірге болған Эйс, барлығыңыз да сау болыңыздар.